Полтора бюджеттің 81 миллиард теңгесі игерілмеген, қомақты қаржыны жарата алмаған 100-ден астам мемлекеттік қызметкер жазаланды. Оның ішінде 82-сі лауазымды тұлға. Теңгені тиімсіз жұмсағандар да бар. 421 миллиард теңге желге ұшты, ал бюджет тапшылығы 2 триллион теңгеден асып кетті. Бюджет түсімдері 102,1% атқарылды, және 16,1 триллион теңгені құрады. Шығыстар 18,5 триллион теңге, немесе 98,6% атқарылды. Бюджет тапшылығы 2,1% болды, бұл жалпы ішкі өнімге шаққандағы көрсеткіш.